саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Бүгінгі дәріс тақырыбы ядролық реакциялар. Бүгінгі сабақта қарастырылатын сұрақтар: атом ядроларының радиоактивті түрленуі, альфа, бета және гамма сәулелену заңдылықтары. Екінші сұрақ: ядролық реакциялар, ядролық бөліну реакциялары, бөлінудің тізбекті реакциясы, синтез реакциясы. Үшінші сұрақ: элементар бөлшектер, элементар бөлшектер, олардың қасиеттері мен жүктелуі. Төртінші сұрақ: күшті, әлсіз электромагниттік гравитациялық әсерлесулер. Атом ядроларының радиоактивті түрленуі. Радиоактивті кейбір атом ядроларының өз бетінше, яғни спонтанды, радиоактивтік сәулелердің және элементар бөлшектердің түрлі-түрлерін шығара отырып, басқа ядроларға айналу қабілеті айтылады. Радиоактивтілік табиғи және жасанды болып екіге бөлінеді. Табиғи радиоактивтілік деп отырғанымыз, табиғатта кездесетін орнықсыз изотоптарда бақыланады. Ал жасанды ядролық радиоактивтілік дегеніміз, бұл ядролық реакциялардың көмегімен алынатын изотоптарда бақыланатын радиоактивтілік көлемі. Радиоактивті сәулеленудің түрлері үш түрі. Бірінші, бұл альфа сәулелену. Бұл альфа бөлшектерінің ағыны, яғни гелий ядросы болып табылады. Электр және магнит өрістерінде ауытқиды. Иондау қабілеті жоғары және оқу өту қабілеті жоғары. Гелий ядроларының ағыны болып табылады. Ал альфа бөлшектің заряды плюс 2Е, ал массасы гелий изотопының ядросының массасымен бірдей. Екінші түрі бұл бетті сәулелену. Электр және магнит өрістерінде ауытқиды. Оның иондау қабілеті бір шама кіші, шамамен 2 реттілікке дейін. Ал өту қабілеті альфа бөлшектермен салыстырғанда анағұрлым жоғары. Жедел электрондардың ағыны болып табылады. Сонымен қатар, бетті плюс сәулелену және бетті минус сәулелену болып екіге бөлінеді. Біреуінде электрон, яғни заряды теріс бөлшек ыдырайтын болса, екіншісінде позитрон, яғни электронның антибөлшегі, заряды ол бөлшек ағыны болып есептеледі. Гамма сәулелену. Электр және магнит өрістерінде ауытқымайды. Иондау қабілеті салыстырмалы әлсіз, және өткірлік қабілеті өте жоғары. Толқын ұзындығы өте қысқа, оның минус 10 дәрежесі метрде кіші болады. Қысқа толқындық электромагниттік сәулелену болып табылады, және осының арқасында оның корпускулалық қасиеттері өте жоғары. Яғни бөлшектердің, гамма кванттардың, фотондардың ағыны болып табылады. Енді альфа дроға келетін болсақ. Реттік номері Z, атомдық массасы А элементтен гелий ядросы, яғни 2-4 бөлініп шығады. Нәтижесінде заряды 2-ге азайған, және атомдық массасы 4-ке азайған Y элемент пайда болады. Яғни экрандағы гифте көрсетілгендей 222-86 ораннан гелий ядросы бөлініп шықты. Нәтижесінде көріп отырғанымыздай, яғни альфа бөлшек ыдырап шықты. Нәтижесінде 222-86 қараймыз, радон пайда болды. Енді бетті ыдырауға келетін болсақ, экранда көрсетілгендей ZA және ZX элементтен электрон ұшып шығады және гамма сәулелену пайда болады. Бұл жерде электрон заряды минус 1, атомдық массасы 0-ге тең. Сондықтан пайда болған Y элементтің заряды бірге артады. Яғни экранда көрсетілгендей
сегізде он сегіз оттегіден, тоғызда он сегіз фтордан электрон ұшып шыққан кезде сегізде он сегіз оттегі пайда болады. Бұл экрандағы суретте көрсетілген бета-позитрондық ыдырау. Яғни бета-позитрондық ыдырауда бета плюс ыдырау болып есептеледі реакция нәтижесінде. Мына жерде плюс 1 болады, мына жерде z минус 1 болады. Яғни пайда болған элементтің заряды 1-ге азаяды. Не экранда көрсетілді. Келесі гамма ыдырау. Гамма ыдырау кезінде пайда болған элементтің реттік номері де атомдық массасы да өзгермейді. Реакция нәтижесінде тек қана гамма сәулелер, яғни квант энергия ғана ұшып шығады. Экрандағы кесте көрсетілгендей. Енді радиоактивті ыдырау заңына келетін болсақ, радиоактивтілік ядро, ядроның өз бетінше өтетін табиғи радиоактивтік түрленуі. Радиоактивтік ыдырауға ұшыраған атом ядросы аналық деп, ал пайда болатын ядро төл ядролар деп аталады. Яғни Т-дан Т плюс дельта Т-ға дейінгі уақыт аралығында орташа есеппеген ыдыраған ядролар саны Дн минус лямбда Н Д-ға тең болады. Мұндағы N деп отырғанымыз T уақыт мезетінде ыдырамай қалған ядролардың саны. Лямбда радиоактивті ыдыраудың тұрақтысы деп, ыдырау тұрақтысы деп аталады. Енді бұдан әрі қарай радиоактивті ыдырауды, яғни өрнектің екі жағын интегралдау арқылы талатын болсақ, N тең N0 2-нің T бөлінген T 2-ден 1 дәрежесіне тең. Бұл жердегі T 2-ден 1 деп отырғанымыз жартылай ыдырау периоды деп аталады. Ал лямбда бұл ыдырау тұрақтысы. Ал N деп отырғанымыз бұл ыдырамай қалған ядролардың саны, ал N0 бастапқы кездегі ядролардың саны болып есептеледі. Немесе бұл өрнекте N тең N0 N минус лямбда Т дәрежесіне тең деп алуға болады. Яғни бізде лямбда ln2 бөлінген т-ға тең болады. Не экранда көрсетілгендей. ln2-нің мәні 0,693-ге тең десек, жартылай ыдырау периоды 0,693 бөлінген лямбда, яғни ыдырау тұрақтысына. Енді осы жерде т уақыт аралығында ыдыраған ядролардың сонда санын табатын болсақ, жаңағы теңдеген n тең n0, 2-нің минус т бөлінген период дәрежесі. Радиоактивтік көзі нуклеидтің активтігі, яғни нуклеидте отырғанымыз Z протондар саны және N нейтрондар саны түрліше болатын атом ядроларының жалпылама аты. Үлгінің ядроларының 1 секунд ішінде өтетін ыдырау саны. Экранда графикте көрсетілгенде. Радиоактивтік ортаның ядроның орташа өмір сүру уақыты ыдырау тұрақтысының кері мәніне тең болады. Сонымен қатар активтік деген шама бар, яғни енді активтіктен ауыстыра аламыз. Оның өлшем бірлігі беккерел, яғни 1 секунд ішінде 1 ыдырау акты өтетін кездегі нуклеидтің активтілігі айтылады. Ядроның ядролық физикадағы радиоактивті көздегі нуклеидтің активтігі үшін жүйеден тыс бірлік кюри қолданылады. Бұл 1 кюри деп отырғанымыз 3,17 дәрежесі беккерелді береді. Енді кезекті ядролық реакцияларға береміз. Ядролық реакция атом ядроларының элементар бөлшектермен, соның ішінде гамма кванттармен де, немесе бір-бірімен өзара әрекеттескен кездегі түрленуін айтады. Яғни экранда көрсетілгендей А плюс Z1 А1, яғни реттік номері мен атомдық массасының шамалары X элементтен реакция нәтижесінде Z2A2Y плюс B плюс Q, яғни реакция пайда болады. Бұл жердегі А деп отырған реакцияға дейінгі
X пен әрекеттесетін элемент немесе бөлшек, ал B реакция нәтижесінде пайда болған элемент немесе бөлшек. Бұл жердегі Ку деп отырғанымыз ядролық реакцияның нәтижесінде энергия бөлінеді немесе энергия шығарылады. Бұл энергия жылу энергиясы болып есептеледі. Егер Ку 0-ден артық болса, яғни энергия шығарылатын болса, онда реакция экзотермиялық реакция деп аталады. Ал егер керісінше Ку 0-ден кіші, яғни ядролық реакция нәтижесінде сырттан жылу жұтылатын болса, онда реакция эндотермиялық реакция деп аталады. Енді ядролық реакцияларды сұрыптауға келетін болса. Бірінші, оларға қатысатын бөлшектердің түрлері бойынша нейтрондардың, зарядталған бөлшектердің, гамма-кванттардың әсерінен өтетін реакциялар. Екінші, реакцияны тудыратын бөлшектердің энергиялары бойынша аз қантай, орташа және жоғары энергиялар кезіндегі реакциялар. Үшінші, қатысатын ядролардың түрлеріне байланысты жеңіл, орташа және ауыр ядролардағы реакциялар. Бұл жеңіл, орташа, ауыр деп біз атомдық массасына байланысты жіктейміз. Яғни 50-ден кішілер бұл жеңіл, 100 бен 50-дің ортасындағы ядролар бұл орташа, және 100-ден үлкендері бұл ауыр ядролар болып есептеледі. Төртінші, өтіп жатқан ядролық түрленулер бойынша нейтрондарды, зарядталған бөлшектерді шығаратын реакциялар, қармау реакциялары. Мұндай реакциялар кезінде құрама ядро ешқандай бөлшек шығармайды, бір немесе бірнеше кванттарды шығарып, негізгі күйге өтеді. Енді ядролық реакциялардың мысалдары. Бірінші, азот ядросының альфа бөлшекпен атқылауы кезінде оттегі ядросына түрленуі. Бұны алғаш резерфорта ашты, яғни 2-4 гелий немесе альфа бөлшекті азот 7-14 азотты альфа бөлшекпен атқылаған кезде реакция нәтижесінде 9-18 тор және 8-17 оттегі мен 1-1 протон пайда болады. Енді нейтронның ашылуы, яғни алғаш Джордж Чедвик нейтронды ашқан болатын, ол сол кезде мұндай реакция нәтижесінде анықтады. 2-4 гелий, яғни альфа бөлшекпен гелийді 4-9 атады. Реакция нәтижесінде 6-12 көміртегі мен нейтрон ұшып шығады. Енді жасанды радиоактивтікке мысалдар келтіретін болсақ, 0-1 нейтрон алюминийді, алтынды, күмісті 47-107 нейтронмен атпаған кезде 47-108, яғни басқа изотоп айналады, нәтижесінде гамма-квант ұшып шығады. Келесі басқа да түрлерін қарастыруға болады. Енді ауыр ядролардың спонтанды бөлінуі, яғни мысалы уран басқа элементтерге жіктелетін болса, нәтижесінде бізде нейтрон ұшып шығатын болса, бұл ядроның бөлінуі болып есептеледі. Ал термоядролық реакциялар дегеніміз, бұл нәтижесінде энергия бөлініп шығатын реакциялар. Яғни, мысалы экранда көрсетілген титерий мен сутегінің третий изотоптары қосылған кезде гелий ядросы, яғни альфа бөлшекпен қатар нейтрон және 17.16 F кетсен энергия бөлініп шығады. Енді ядролық реакциялардағы сақталу заңдарына келетін болса, электр зарядтарының және массалық сандардың сақталу заңдары. Ядролық реакцияға түсетін ядролардың және бөлшектердің зарядтарының қосындысы реакцияның ақырғы өнімдерінің зарядтарының қосындысына тең болады. Кез келген ядролық реакция кезінде сонымен қатар энергияның импульстің және импульс моментінің сақталу заңдары орындалады. Яғни бұл дегеніміз реакцияға дейінгі Z-тердің қосындысы реакциядан кейінгі пайда болған элементтердің Z-терінің қосындысына тең болады. Сол сияқты массалық сандары R-дың қосындысы реакцияға дейінгі элементтердің, реакциядан кейінгі элементтердің массалық сандарының қосындысына тең болады.
Енді келесі элементар бөлшектер. Жалпы элементар бөлшектерде қажалмайтын, басқа элементар объектілерге бөлінбейтін, яғни ең кішкентай, сонымен қатар мәңгі өмір сүре алатын элементар объектілерді айтады. Элементар бөлшектердің жүйелілігіне негізгі әдіс болып типтер бойынша қатысатын өзара әсерлердің классификациясы жатады. Қазіргі уақытта өзара әсерлердің түбегейлі төрт түрі бар екендігі белгілі. Олар гравитациялық, әлсіз, электромагниттік күшті. Бұлар өзара әсерлердің интенсивтілігінің артуы бойынша орналасқан. Енді осымен бүгінгі дәрісімізді аяқтаймыз. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Сау болыңыз.